Қазақстанда қар адамын көрдім дегендер болған. Бірнеше жыл бұрын альпинистер оны Алматы облысының таулы аймағында байқаған деседі. Жабайы адамды кездестірген шаңғышы Сергей Юшковтың айтуынша, оның бойы 3 метрге дейін жетеді. Алайда бұл оқиға түнде болғандықтан оның бет жүзін дұрыстап көре алмаған. Мұндай көрініске куә болғандардың бірі жануартанушы Александр Жданко. Оның айтуынша, кезінде қар адамы Іле алатауында жүрген туристер тобына бас салыпты. Жануартанушының сөзіне сенсек, олар қар адамының ақырған дауысын естіген.